Еркін құрама Қосаққу. Қайырлы кеш, ату! Құрметті достар, кешегі жартылай финалдан кейін Мағжан мен Жалғас жұлдыз болып кетті. Жұлдыз болып екеуі жоқ болып кетті. Бүгін біз өзіміз ойнаймыз. 30 тәтті күнді боймен! Мен Елеусінов Жалғас, 4-ші нөмірде экономика және бизнес факультеті 2-ші курс студентімін. Бұл ми сату емес қой. Ми сату кеше болып кетті. Бұл жайдарман. Бүгін финал. А, ми сату емес пе не? Иә. А, қыздар мынау Бурабай әзіл фест екен. Бұйырса 31 арнадан суббота күні 21:35 өздерің көре аласыңдар, ә? Артта тұра тұрыңдар, ә? Бүгін финал. Бүгін финал. Мен қорқып жатырмын. Қалған командалар мықты дайындалған. Ой, қорықпа. Осы финал екенін естіп, қарсыластар мықты екенін естіп келе жатқан, сонау 90-шы жылдардан өмір көріп келе жатқан, анау қазақтың көкжалдарын былай жұдырыққа ұстаған, қазақтың жерін қорған бізге бүгін Черный Макс ағамыз келе жатыр. Черный Макс. Не болды? Жайдарман ғой, финал бүгін. Кім анау аяғынан тікесінен тік тұрып аяғы ауырып қалады? Айдын аға ғой, жүргізуші. Қазақ па? Қазақ. Ең басты жүргізушілердің қазақ болсын. Көкірегі ояу ма бұл? Көкірегі ояу кісі ғой. Ең бастысы ояу болсын, ұйықтап жатқан қазақтар жетеді. Мына қазір жайдармандарың 1-2 сағаттан кейін бітеді. Мына әділ қазылардың алқасының алдында тұрған ыдыс аяқ жуатын, ана жердің қолын жуатын айт. Сұрастырып келсең өзің туысқан ғой. Нормально тірлік істей алмайды да ол. Ол нормально тірлік істеу үшін оған сондай атмосфера создавать етіп беру керек. Ол үшін мына қазақтың, мына атудың жайдарманшылары бірігіп, бәріміз ақша қосып, бәріміз жиналып бір айдың астында бір орындық әперейік. Бандит болып қалады да бұлар. 90 жыл көріп қалады да. Уәлибек болып қалады да өзі. Жүсіп болып қалады да. О, Майкл Джексон. Не бұл? Джексон Майкл ғой. Таң қаламын да сендерге, қазақтар. Таң қаламын да. Бір қазақтың әншілері Майкл Джексондар бар ғой. Кім бар ғой? Білмейсің ба? Жіберші. Ендеше ауыз қисық болса да байдың баласы сөйлесін дейді. Ендеше біз бастаймыз. Кеттік! Әй, Әлімжан, не өлең қойып қойғансың? Колхоз кет қыздар. Дене мүшесі өзіне бағынбайтын жігіт. И сонымен барамыз, Мағжандап отырамыз, шай ішіп отырмыз. Давай. Жағдай болады екен. Қолы ұзын бала. Брат, саған неше болды? Ана жақта көрші бір. Мақтана алмайтын бала үйінде. Әй, балам, мақтан алып жүрші ана. Мақтана алмаймын мен, әже. Балалығы қалмайтын тренер жаттығуда. Давай, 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 давай. Құрметті достар, осындай да жағдай болады екен. Құлағы естімейтін тышқан. Мяу. Мынау көзді көрмейді екен. Құрметті достар, көрейік. Көңіл айта алмайтын дизайнер. Анау жігіттер, анау бір қызыл, жасыл тақия киіп тұрсаңдар күшті болады. Құрметті достар, көрейік. Абыройы жоқ шал отырыстардың бірінде. Ал екен ас қайырып аумин деп жіберейік. Аумин. Рахмет, қымбатты достар, сөз соңында көп сөйлеп созбайық. Бүгін бізге чемпион болу үшін екі ақ нәрсе керек. Біріншісі чемпион болып кубокты алу керек, екіншісі кубокты алып чемпион болу керек. Рахмет, қосақ қу.